Мадридтік Реал футбол клубының президенті Флорентино Перес, егер Криштиану Роналду кетемдесе ұстамаймыз деп мәлімдеді. Дейли Экспресс басылымының жазуынша Роналду клубпен қош айтысып, тіпті Испаниядан да қоныс аудармақшы. Бұл туралы португалдық футболшы Реал басшылығына ескерткен көрінеді. Переспен кездескен Роналду неліктен мұндай шешім қабылдағанын да жасырмапты. Айтуынша оған салық төлеуден жалтарды деген айыптау себеп болған көрінеді. Бірақ жекелеген бұқаралық ақпарат құралдары футболшының бұл әрекетінің себебі тереңде жатқанын жазады. Өйткені корольдік клуб өз ойыншысына қолдау көрсетпеген көрінеді. Испан прокуратурасының мәліметінше спортшы табысын жасырып қалу үшін 2010 жылы ұйым құрыпты. Осы мекеме арқылы 15 миллион еуроны бүгіп қалған. Дегенмен Роналдудың қай клубқа баратыны белгілі болды. Мамандар оның Манчестер Юнайтедті таңдағанын айтады. Маусым айының басында құрамында Роналду ойнаған Реал Чемпиондар Кубогын 12 рет жеңіп алды. Финалдық матчта соғылған 4 голдың екеуін португал жігіті салған еді. Әлемнің бірінші ракеткасы, ерлер арасында жеке өнер көрсетуден екі дүркін олимпиада чемпионы, рыцарь, Британ империясы орденының кавалері Энди Мари ATP рейтингінде төмендеп қаламын деп қорықпайтынын жеткізді. Шотландық теннисші алдағы Уимблдон турнирінде топ жарарына тағы да үмітті. Бұл туралы Евроньюс хабарлайды. Британдық теннисшілер үшін бұл турнирдің орны бір төбе. Бұл сынға қатысу оңай емес, өйткені бізге қойылатын талап өте жоғары. Бірақ матчтың атмосферасы мүлдем бөлек. Жанкүйерлердің қызу қолдауы стрессті серпіп тастап, ойыныңды жеңілдетіп жібереді. Дейді Энди Мари. Мари спорт аңызына айналған бапкері Иван Лендлиге де тоқталды. Мұндай жандармен жақын араласудың өзі бір мәртебе. Өйткені олар да осындай биік белестерге жету үшін небір кедергілерді бағындырды. Үлкен дулыға турнирінде топ жарып, азулы қарсыластармен тайталасқа түсіп, тізе бүктірді. Олар өздерінің шеберлігін ұдайы шыңдап отырды. Үйренуден ешқашан жалыққан емес. Жаттықтырушының әр сөзі мен ескертуінен үрікпей керегімізге жарата білу керек. Өйткені олардың сеніміне ие болудың өзі бір бақыт, дейді Мари. Спортшы сұхбат барысында жұмыс кестесі туралы да әңгімелейді. Оның ойынша теннисшілер өз бабында болу үшін басқа шаруаларға алаңдамай жаттыға беруі керек. Сонда ғана спортқа қосар үлесі сүбелі болмақ. Көптің көңілін күпті қылған Мейвезер мен Макгрегордың Лас-Вегаста өткізілетін айқасы туралы Le Monde газеті жазыпты. 26 тамызда боксшы Флойд Мейвезер аралас жекпе-жек түрлерінің өкілі Конор Макгрегор мен жұдырық түйістіреді. 69,8 килограмм салмақ дәрежесіндегі кездесу ағылшын боксының тәртібімен өткізіледі. Француздық бокс федерациясының бұрынғы директоры Кевин Рабо бұл айқасты тамашалауға келген көрермендердің көп боларына сенімді. Миллиондарды ынтызар қылған жекпе-жектен қомақты қаржы түсері анық, дейді ол. MMA-де бірнеше жарыстың үлгісі қамтылады. Мұнда жұдырық сілтеп, алып та шалып та жығуға, күресуге де рұқсат етілген. Бірақ Мейвезер тек жұдырықтаса алады. Макгрегордың дене бітімі мығым, дайындығы мықты болса да, оның техникалық мүмкіндігі шектеулі. Түрлі стильдегі қос чемпионның ерекшеліктері туралы маман былай деп толғанады. Мейвезер шаршы алаңның әр нүктесін сезініп қашықтықты сақтай алады. Сілтеген соққыны қарымтасыз қалдырмайды. Ал Макгрегор қаншалықты мықты болғанымен ол боксшы емес, дейді Кевин Рабо. Әрі қарсылас секілді ептемес. Бұл кездесуде аяққа тік тұрып айқасуға тура келеді, дейді француздық бокс федерациясының бұрынғы директоры Кевин Рабо. Ол мұндай кездесудің спортқа жат екендігін мойындайды. Бірақ қызық құмар көрермендердің арқасында бұл жекпе-жектің танымалдылығы артты. Милан мен Италия құрамасының бұрынғы қорғаушысы футболшы Паоло Мальдини енді кәсіби теннисте бағын сынап көрмек. Ол Миланда 26 маусымда басталатын турнирге қатысуға шешім қабылдапты. Бұл күн Мальдинидің туған күнімен тұспа-тұс келіп отыр. Сан оның 49 жасқа толатынын жазады. Спортшы жұптасып өнер көрсетуден Милан Челленджер ATP турнирінің негізгі кестесіне қатысуға дайындалып жатыр. Өзінің бапкері Стефано Ландониомен бірге қортқа шығатын бұрынғы футболшы квалификациялық іріктеуден іркілмей, wild card алған көрінеді.